Қазақстан Республикасы Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер мұражайында Қазақстан суретшілер одағының мүшесі Алексей Уткиннің «Менің алуан қырларым» атты көрмесі өтті. Экспозиция көрнекті қылқалам шеберінің 70 жылдығына орай ұйымдастырылды. Сразу, конечно, это не пришло. Ол суретшілік өнердің қыр-сырын меңгеру оңай болмағанын ылғи да айтып отырады. 80-ші жылдардың соңы 90-ші жылдардың басында этюд салумен айналысты. Кіші Алматы өзенінің жағасында тапжылмай отырып, күні бойы жұмыс істеуші еді. Көз алдымыздағы мына жұмыстар сол кездегі тынымсыз еңбектің жемісі. Өзенге немесе тоғанға, ағаштарға түскен сәуле күннің әр мезгілінде әртүрлі болады. Күн шығыласының әр сәтте алуан түрге құбылған сәті. Суретші дымқыл асфальт, жаңа жауған ұлпақар сияқты табиғат көріністерін шеберлікпен бейнелейді. Алексей Уткиннің қала өмірімен біте қайнасып кеткені сондай, үлкен шаһар тынысын терең сезінеді. Настолько тонко это чувствует. Көрмеге 157 жұмыс қойылды. Картиналар хронологиялық тәртіппен орналасқан. Осыған қарап, суретшінің шығармашылық стилінің уақыт өте келе қалай өзгергенін байқауға болады. Пейзаж, графика, абстракция. Уткин осы айтылған жанрлардың бәрінде де бағын сынап көрді. Қай жанрда болсын шеберлік шыңына жетті. Суретші картиналарын көбінде Алматы қаласы мен қала төңірегінің табиғаты бейнеленеді. Қылқалам шебері сүйікті қаласын көркем сурет тілімен мадақтап, туған жерін сұлу көркін әлемге танытып келеді. Оның әрбір жұмысы өте ашық, жарқын, көптеген позитивті энергияларға толы. Себебі суретші өзінің бүкіл ішкі әлемімен, ішкі көңіл күймен, көрерменмен бөлісіп отырады. Сондай-ақ экспозицияда суретшінің соңғы уақыттағы 2015 жылдардан бергі туындыларда орын алған, соның ішінде жаңағы абстракциялық кескіндемелер. Бұл туындыларда суретші бір неондық діріл сезілетін, сондай-ақ өзінің композицияларында абстракция болғанмен де ол жерде де эмоция, көңіл-күй бізге бірден сезіледі. Яғни суретші барлық осы экспозицияда орын алған түрлі техникадағы, түрлі жаңағы мәнердегі жұмыстарының өзінен оның ішкі көңіл-күйін, Алматы қаласына деген махаббатын, сүйіспеншілігін көруге болады. Алексей Уткин 1949 жылы Алтайда дүниеге келген. Кейін ата-анасымен бірге Алматыға қоныс аударды. 1974 жылы ол құлағының мүкісі бар жандарға арналған Ленинград көркемсурет техникумын, ал 1985 жылы Алматы театр көркемсурет институтын бітірді. 1995 жылы Қазақстан Республикасының құлағының мүкісі бар суретшілер қауымдастығы коммерциялық емес бірлестігін құрған суретші қазір де осы ұйымға жетекшілік етеді.